Омега-3 қышқылының пайдасы қандай? Бәріңізге ассалауму алейкум. Сіздермен Керек арнасы. Видеоға лайк басып, комментарий қалдырып, қоңырау шалып басып қоюларыңызды сұраймыз. 80-ші жылдардың басында даниялық ғалымдар көптеген Скандинавия елдерінің тұрғындары басқа аймақтармен салыстырғанда жүрек қан тамырлары ауруларына сирек шалдығатынын байқады. Одан кейінгі жұмыстарда олар солтүстік тұрғындардың күнделікті рационында омега-3 май қышқылдарының көп мөлшерін қамтайтын теңіз өнімдері міндетті түрде болатынын көрсетті. Бұл феноменді тереңірек зерттей келе, ғалымдар полиқанықпаған май қышқылының иммуномодуляциялық және қабынуға қарсы қасиеттері бар екенін анықтады. Ол жүрек ауруы немесе қатерлі ісік сияқты аурулардың дамуын тежей алады. Бүгінгі күні клиникалық зерттеулер омега-3 жетіспеушілігінің депрессиялық күйге әкелетінін көрсетті. Жалпы біз ағзамызға омега-3 май қышқылының күнделікті қажеттілігі шамамен 2 граммды құрайды. Омега-3-тен басқа бізге сол секілді тағы да бір қышқыл қажет. Ол омега-6. Бұл жағдайда бұл екі қышқылдың тепе-теңдігі өте маңызды. Олардың қалыпты қатынасы 4-тен 1 болуы керек. Мәселені қарапайым түрде шешуге болады. Үй асханасында кәдімгі жүгері немесе күнбағыс майын зәйтүн, зығыр, соя немесе жаңғақ майымен алмастырыңыз. Омега-3 дәруменінің ең жақсы көзі теңіз балығы. Әсіресе жабайы, анчоус, скумбрия, сардин, майшабақ, лосось, галибут, тұщы форель. Мысалы, майшабақтың құрамында әрбір 50-100 грамында аталған дәруменнің 1 грамы бар. Жасыл көкөністер мен теңіз балдырларында омега-3-тің мөлшері көп болады. Балық несімен пайдалы? Және ол зиянды болуы мүмкін бе? Балық көптеген адамдардың ең сүйікті тағамдарының бірі. Адамдар өзен, теңіз және мұхит, сондай-ақ ақ және қызыл, майлы және майлы емес балықтарды, яғни әркім әртүрлі балықтарды жақсы көреді. Тауық еті секілді балықтың құрамында да адам ағзасы жақсы сіңіретін өте жоғары сапалы ақуыз бар. Ол өз кезегінде ағзаға қажетті барлық амин қышқылдарды қамтиды. Балықтың пайдасы. Аса жоғары сапалы ақуызға қанығады. Қан ұйуы функциясы қалыпқа келеді. Қандағы холестеринді төмендетеді. Қалқанша безінің функциясын қалыпқа келтіріп, және оның ауруларының алдын алады. Көру қабілетін жақсартады. Жүйке жүйесін қалыпқа келтіріп, жатты, ұйқыны жақсартады және тітіркенуді азайтады. Өмір сүру ұзақтығын арттырады. Тері, шаш, тырнақ, сүйек пен тістің жағдайын жақсартады. Зат алмасуды қалыпқа келтіреді. Жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуға және жүрек қан тамырлар жүйесін нығайтуға ықпал етеді. Сондай-ақ балық жегеннен артық салма қосылмайды. Тіпті майлы балықтың өзі құрамындағы майлы қышқылдарының арқасында салма қосуға ықпал етпейді. Және оны тұтыну арқылы артық салмақтан арылуыңызға да болады. Сол себептен де диетологтар салмақ тастағысы келетіндерге көмбештелген немесе суға пісірілген балық жеуді ұсынады. Балықтың зияндылығы. Балық бірнеше аспектілердің әсерінен зиян болуы мүмкін. Егер балықтың өзі зиянды болса, құрамында зиянды және улы заттар болса, соның ішінде майлы балық, диарея және ішектің қатты ауруын тудыратын қоңыр балық, ит балық, кірпі балық, ай балық, спинарок, барракуда немесе теңіз шортаны секілді балықтардың бәрі уытты және олар сал ауруына немесе тіпті өлімге әкелуі мүмкін. Чия тұқымы қара және ақ болып келеді. Чия Мексика, Гватемала сынды елдерде өсіріледі. Ұзақ уақыт бойы өсіруге арналған өнім. Чия тұқымдары омега-3 май қышқылдары, сондай-ақ күшті антиоксиданттар мен диеталық талшықтардың нағыз көзі болғандықтан тұтынушылар бертін біле бастады. Әсіресе дұрыс тамақтануды қолдайтын жандар күнделікті рационына қосып тұтына бастады. Чия тұқымдары кальцийдің, магнийдің, фосфордың және калийдің жақсы көзі болып табылады. Азық-түлік өндірушілері дәнді дақылдарға, нан өнімдеріне, жеміс шырындарына және йогуртқа чия тұқымын қосуды қолға алды. Чия тұқымын қалай тұтынған абзал? Ақш диетологтары чияны күніне 3 рет тұтынуға кеңес береді. Өте көп мөлшерде су керектігі айтылады. Чияны алдын ала йогурт, айран, сүт сынды өнімдерге қосып, сіңуін және өскенін күту керек. Сонда ағзаға өте сіңімді болады. Ол үшін түнде өзіңізге ұнайтын сусын түріне араластырып, қақпағын жақсылап жауып қойсаңыз,
Таңертең таңғасқа қолданасыз. Чия тұқымын дәмдеушерге қосып, оларды пудинг ретінде жеуге болады. Салатқа сеуіп, не болмаса, дайын піскен тағамға қосып жеуге де болады. Чия тұқымының пайдасы қандай? Көптеген жақтаушылардың пікірінше, чия тұқымы салмақ жоғалтуға көмектеседі. Қандағы қантты тексереді. Қант диабеті мен жүрек ауруларынан қорғайды. Энергияны арттырады. Спорттық өнімділікті жақсартады. Көңіл-күйді көтереді және сүйек саулығын сақтауға болады. Чия тұқымы көптеген минералдардың көп мөлшерін береді. Чия тұқымының құрамындағы пайдалы минералдарға келсек. Марганец, тұтас дәндер мен тұқымдар, метаболизм, өсу және даму үшін қажет марганецке бай. Фосфор. Әдетте ақуызға бай тағамдарда кездесетін фосфор сүйектердің денсаулығы мен ұлпалардың сақталуына ықпал етеді. Ғалымдар өсімдік тектес ақуыздың адам ағзасына әсерімен пайдасын анықтау үшін 50-79 жас аралығындағы 100 мың әйелдің дерегін салыстырған. Ол деректерді 1993-1998 ұлттық зерттеуінен алған. Сауалнамаға қатысқан еріктілер тамақтану әдетімен жұмыртқа, қос еті, сүт өнімдерін, моллюскі, ет пен балықты, өсімдік тектес, жаңғақ, бұршақ, ас бұршақ, ақуызды қаншалықты көп жейтінін белгілеген. 2017 жылы ақпанға дейінгі кезеңді бақылау нәтижесінде 25976 адам қаза болғаны анықталды. 6993 адам өлім және жүрек қан тамыр ауруларынан. 7516-сы қатерлі ісіктен, 2734-і деменциядан алжудан қайтыс болған. Зерттеуге алынған респонденттерді ғалымдар екі топқа бөліп қарастырмақ болады. Бірі жануар тектес өнімдерді жегендер, екіншісі өсімдік тектес өнімдерді көбірек тұтынғандар. Нәтижесінде өсімдік тектес ақуызды көбірек жеген әйелдердің өлім қаупі 9%-ға, ал жүрек қан тамыр ауруына шалдығу қаупі 12%-ға, деменция қаупі 21%-ға дейін аздау болып шыққан. Ал өңделмеген ет, жұмыртқа, сүт тағамдарын көп жегендердің өлім және ауруға шалдығу қаупі жоғарырақ болған деседі. Ал ет пен жұмыртқаны, сүт өнімдерін жаңғақпен алмастырғандарды ауруға шалдығу қаупі 12%-дан 47%-ға дейін азайған екен.